Сәлем, оқырмандар! Қай универ айдарының бүгінгі шығарылымы Сүлеймен Демирел университетіне арналады. Кезекті шығарылымда талай тілектердің арманын айналған заманауи оқу орнына толық обзор жасайтын боламыз. Және де дәстүр бойынша видеоның соңында тегін жолдама ойнатамыз. Ендеше видеоның соңына дейін көр, ал біз бастаймыз! Университет 2010-2011 оқу жылынан бастап, өз жұмысын заманауи оқу зерттеу құралдарымен жабдықталған Smart Campus қалашығында бастады. Бұл оқу кешені 7000-ға жуық студентті заманауи оқу орны және жатақханалармен қамтамасыз ету үшін бой көтерген. 17 гектар аумақта орналасқан жаңа оқу ғимараты, 16 лекция залы, 120 аудиториясы, 3 зерттеу орталығы, 8 компьютер бөлмесі, 2 интернет кафесі, 1 стадион, конференц-зал, медициналық пункт, заманауи оқу құралдары мен аса бай электронды ресурстармен жабдықталған. Үш кітапханасымен білім алушыларға өте қолайлы жағдай жасайды. Университет Алматы қаласынан алшақ Қаскелең ауданында орналасқан, яғни дәл табиғат аясында тұр. Ал бұл студенттердің басты назары оқуда болсын деген сенімде жасалған деп айтылады. Кампус үш қабаттан тұрады. Бұл қабаттарда жалпы оқу аудиториялары, медпункт, маркет, кантин, тағы да басқа құрылымдық бөлімдердің кабинеттері бар, және атаңызға айналған бачок аудиториялары да бар. Бұл жер Wi-Fi зона деп айтылады, яғни студенттердің бос уақытын тиімді өткізуге арналған орын. Сонымен қатар үзілістен тыс бұл жерлерде түрлі ұйымдардың іс-шаралары, жәрмеңкелері өтіп тұрады. Және көріп тұрғандарыңыздай, менің артымда мына жерде әдемі үлкен стендлер орналасқан. Бұл стендлер жалпы Сүлеймен Демирел университетінің 25 жылдығына орай жасалған. Көрнекті тұлғалар осы универді бітірген түлектері және жалпы әзді өмірін таныстыратын ақпараттар берілген. Университет ішінде жалпы осындай бочкаларда орналасқан 8 аудитория бар, әр этажда бөлек-бөлек орналасқан. Бұл аудиторияны көріп тұрғандарыңыздай, іші өте заманауи жабдықталған. Аудиториялардың іші студенттерге арнайы жасақталған, даже розеткаларға дейін бар бұнда. Біз дәл қазір International Relations офистің алдында тұрмыз. Бұл жерде шетелге түсетін студенттерге көмек көрсетіледі, әртүрлі ақпараттар беріледі және қызметтер түрлері тағайындалған. Ал бұл жер, өздеріңіз көріп тұрғандарыңыздай, спортпен шұғылдануға арналған орын. Яғни студенттер бос уақытында осы жерде спортпен шұғылданады, сонымен қатар дене шынықтыру сабақтары да өтеді. Жалпы бұл жерде баскетбол алаңы бар, волейбол алаңы және футбол алаңы, сонымен қатар тренажерка да бар. Желбіретіп көк туды бойызыңды, кім қандай жүз, кімде қандай ру. Бұл біздің менталитет қой, бұл қусаң интеллигент ақу. Салам шыңғыз, жалпы СУ-да қандай спорттық секциялар бар? Так, мен білетін жерден волейбол, футбол, теннис, настольный, потом спортивная атлетика. А сіз өзіңіз сол бір секцияға қатысасыз ба? Иә, волейбольный команданың капитаны болып келем. Өзіңіздің командаңыз жөнінде айтып кетсеңіз, қандай жарыстарға қатысып жүрсіздер жалпы? Так, береке деген турнир бар, соған қатысамыз. Тағы да жақында студент лига басталады, соған дайындалып жатырмыз. Яғни универдің атынан шығасыздар, иә, сіздер құрама болып. Иә. Жақсы, рахмет көп сұхбатыңызға. Біз дәл қазір United Nations лекционной бөлмесіндеміз. Көріп тұрғандарыңыздай, лекционныйдың іші өте заманауи, қазіргі заманғы жиһаздармен жабдықталған, өте керемет. Мына жерде оқудың өзі бір кайф секілді. Көріп тұрғандарыңыздай, дәл қазір алдарыңызда СДУ-дың барлық іс-шаралары өтетін Red Hall, яғни біздің тілімізбен айтқанда акт зал. Бұл акт зал 500 адамға арналған. Дәл бүгін ашық есік күні болғандықтан мына жерде оқушыларға үгіт насихат, яғни университет туралы ақпараттар беріліп жатыр. Жүріңіздер, бірге көрейік. Ашық есік күні. Яғни сіздерді біздің Сүлеймен Демирел университетінің қабырғасымен таныстыру. Сондықтан сіздер біздің болашақ студенттер болып саналасыздар. Сондықтан да сіздерге қош келдіңіздер деймін. Қырандық сен кезден жақсы білеміз. Бір екінші курста видео түсіретін. Мен есімім Қырандық Ауатбек. Жалпы осы СДУ-ға 2016 жылы бірінші курс студенті болып оқуға түскен болатынмын осы.
сол ең алғашқы видео саласымен айналса бастадым. Махаббатымды дамытқан осы қабырғаларда студент болып бастадым. Алдарыңызда университет жатақханасы. Жатақхана университеттің бас ғимаратынан 30 метр жерде орналасқан, яғни өте жақын. Сәйкесінше жатақхана 4 блоктан тұрады, 1280 орынға арнап жасалған. Бұл жатақхананың басқа университет студенттерінен бір айырмашылығы, ер балалар мен қыз балалар бөлек-бөлек блоктарда орналасқан. Мысалы, А мен Б блогында қыз балалар орналасса, С, Д блоктары ер балаларға арналған. Біз қазір Д-блогындамыз. Жалпы жатақхана 5 этаждан тұрады, және әр этажда жуынатын бөлме, оқу залы және жаттығу залы бар. Ал одан бөлек теннис, бильярд, асхана және де кір жуатын бөлме қарастырылған. Жалпы студенттің өмір сүруіне барлық жағдай жасалған деп айтсақ та болады. Алдарыңызда студенттердің демалыс бөлмесі, яғни сабақтан тыс уақытта өздерінің бос уақыттарын осы жақта барлығы бірге өткізеді. Қазір біз оқу залындамыз. Бұл жерде студенттер сабақтарына дайындалады. Ал бұл жалпы жатақхананың бағасы бір семестрге 180 мың теңгені құрайды. Қайырлы кеш, сіздермен бірге аз болсын бағдарламасы және оны жүргізетін мен инспектор Мишлен Арсен Мырза дейсін. Так, бүгін бізде комплексный обедке, бұл комплексный обедтің бірінші бағасын айтып кетейін, бұл полный осы тамақтар 1500 теңге тұрады екен, оның ішіне бізде не кіреді? Первый бізде сорпа, картоппен және етпен, второй бізде рис курицы, күрішпен тауық, салат және десерт, алма және компот. Екіден. Осының барлығы 1500 теңге шықты. Менше студентке өте тиімді баға деп ойлаймын. Арзан секілді. Ас болсын. Оқырмандар, біз қазір SDU Life студенттердің әлеуметтік істер жөніндегі департаментінің ассистентімен сұхбаттасатын боламыз. Ассаламу алейкум, Бағнұр. Қалыңыз қалай? Барлықтарыңызға сәлем. Жалпы SDU Life деген не? Сол жөнінде ақпарат беріп кетсеңіз, оның жалпы мақсаты қандай? SDU Life ол жалпы SDU-дағы барлық студенттердің, бізде өз SDU-дың сөзі бар, самый дружный университет деген SDU сонда слоганы бар. Сол сияқты барлық университеттегі студенттерді осы қоғамдық өмірге шақыру. Жалпы 4-ші курс бітіргеннен кейін барлық адам өз қолына диплом алады. Диплом алған кезде бітіп қалды ма деген сұрақ болады барлығында. Дальше ары қарай не болады деген сол кезде сондай бір сұрақ пайда болмас үшін адамда осы SDU Life ұжымы, яғни біз және команда студенттердің қоғамдық өмірін дамытуға, ары қарай атсалысып, көптеген клубтарға жазылып, өзін басқа қырынан дамытуға үлкен қолдау білдіреді. SDU Life құрамында жалпы қандай да бір клубтар бар ма? Қандай клубтар бар, айтып кетсеңіз? Бізде қателеспеймін 26 және 28 клубтай бар университетімізде. Сол клубтарда барлығы жалпы SDU Life-қа жауап береді. Ол клубтардың ішінен де ол, мысалы, бізде Арлиан клубы бар. Биші қыздарымыз, сонда Music Club дейміз, King's Speech дейміз, Mountain Kings дейміз, Event Club дейміз, сонда Panda Up дейміз, дүркіреп тұрған сонда клубтарымыз көп, Мағжан Club деген. Сол клубтардың ішіне көбі жазылады, сол арқылы 4 жылдың ішінде көп деген үлкен сонда голосовой опыт алады былайша айтқан кезде. Дәл солай, университет бітіргеннен кейін мүмкін даже өз мамандығын емес, дәл сол клуб мысалы Music Club-та жүріп те басқа бір мамандықты да өзіне ала алады да. Жоқ, енді диплом алмаса да, бірақ сол жағын дамытып, кішкене басқа жақта да жұмыс істей алады деген сияқты. Дәл қазір біз студенттерден университет туралы ой-пікірлерін білетін боламыз. Сәлем, Сабина. Сенің SDU-ды таңдауыңа қандай себеп болды? Менің SDU-ыма басты себеп, мен 140 онлайн курсына қатысқан кезде сол жақта бізде куратор бір бала бар. Сол осы университетте оқитындығын және оның андай берген мотивациясы барлығы әсер етіп, осы университетті мақтап, қандай плюсы бар, қандай минусы бар барлығын түсіндірген кезде маған осы университет толықтай ұнап, осы университетке түстім.
Енді сен университеттің ішкі тыныс-тіршілігімен бәрімен таныссың ғой. Университеттің плюс-минустарын атап өте аласың ба? Плюстары біздің универ өте таза. Күн сайын бізде барлығы тазаланып, прям барлығы жуылып тұрады. Одан кейін плюсы бізде орта жақсы қалыптасқан. Барлық адамдардың жаңағы өмірге деген көзқарасы жақсы, алға дамулары жақсы. Одан кейін мұғалімдердің студенттермен араласуы, бір-бірін түсініп, қарым-қатынасы жақсы адамдардың бір-біріне деген. Енді студент ретінде универге көзқарасың қандай, плюс-минусын ашып айта аласың ба? Жалпы универде барлық жағдай жасалған. Минустарынан бастайтын болсам, универ қаланың сыртында, сол жағы тек қиындық тудырады. Және де кейде студенттерге расписание құрар кезде көптеген проблемалар болып қалады. Ал былайша плюстары көп. Ең алдымен қосымша тіл түрік тілі оқытылады. Студенттер бір-бірімен жақсы араласады. Сонымен қатар тамақтары дәмді. Жас түлектердің арасындағы ең танымал олимпиада ЕСДУ ұйымдастыратын SPC олимпиадасы. Бұл жыл сайын барлық қазақстандық дейтін ең ауқымды олимпиада. Осы олимпиада бойынша 100% грант иегерлері атанған біздің 140 онлайнның оқушылары да бар. Айталық 2019 жылғы түлегіміз Бақтиярова Диляра қазіргі таңда 100% грантпен ЕСДУ-да білім алуда. Сонымен қатар 2021 жылғы түлегіміз Жаппар Садық Нәзерке де жүлделі бірінші орын иеленіп, 100% грантты ұтып алған болатын. Ал биылғы 2022 жылғы түлектеріміздің арасында Дінкешева Ақбота, Серікқызы Жасия 100% грантты жеңіп алды. Кезекті тегін жолдамамыз Сулейман Демирель атындағы университетте. Бұл тегін жолдамаға қалай ие бола аласың? Университет алдында орналасқан ЕСДУ аялдамасы маңында осы тегін жолдаманы жасырып кететін боламыз. Сен жай ғана осы жолдамамен селфи жасап, бізді белгілеп, Инстаграмға, сториске бөлісуің қажет болады. Ендеше асығыңыздар. Осымен бүгінгі Сулейман Демирель атындағы университетке арналған Қай универ айдарының кезекті шығарылымы аяқталды. Универді аралай келе 21-ші ғасырдың барлық талаптарына сай жабдықталған жаңаша универ екеніне көзімізді жеткіздік. Келесі шығарылымда қай универге барғанымыз қалайсыздар, төменге комментарийге жазып кетіңіздер, лайк басыңыздар және біздің каналға тіркеліңіздер. Келесі кездескенше. Мүмкін бұл менің түсі, бірақ сен менің түсі.